мерекесі қарсаңында майдангерлер мен тыл ардагерлерін құттықтап сый сияпат жасау жыл сайынғы дәстүр. Биылда Әуезов ауданының әкімдігі мен ардагерлер кеңесі қариялардың басын қосып келе жатқан жеңіс күнімен құттықтады. Әуезов ауданында тұратын 45450 зейнеткердің 67-сі майдангер болса, 3470-і тыл ардагері. Уақыт өткен сайын денсаулықтары сыр беріп, үйден шығулары қиындаған ата-әжелер өздеріне жасалған құрметке дән риза. 1942 жылы Жамбыл облысы Қордай ауданынан 18 жасында майданға аттанған Жарғожа Асқарбаев Ферғана қаласында 1,5 ай әскери дайындықтан өткен. Сталинград майданында болған сарбаз елге 1945 жылы аман-есен оралыпты. 93 жастағы ақсақал елімізде тек тыныштық болуын тілейді. Қазақстан мемлекетінің аспаны ашық болсын. Еш уақытта соғыс болмасын. Кейінгі жастарымыз бейбітшілік өмір сүріп, Қазақстан халқы үшін Қазақстан жастары еңбек етіп, қазақ халқын бұрынғы ата-бабамыздың беріп кеткен аманат тапсырған жерін көздің қарашағындай сақтап, біз құсап, қорғап, қоршап жүрсекен деп Алладан тілеймін. Дастарханнан дәм татып, концерт тамашалаған қариялар аудан әкімдігіне, ардагерлер кеңесіне ризашылықтарын білдірді. Ерекше мейрам. Ол енді біздің аталарымыз, апаларымыз, соғыс ардагерлері бізге осындай бейбітшілік әкеп отыр, тәуелсіздік әкеп отыр. Сондықтан біз оларды ардақтаймыз, басымызды иеміз. Бірақ та біз енді осы жеңіс күнінде емес, басқа мейрамдарда қамқор жасаймыз әлеуметтік жағдайын. Үйлеріне барып, сәлемімізді береміз. Оқушылар барады, студенттер барады. Одан кейін оларды мектепке шақырамыз. Ресми мәліметтерге жүгінсек, елімізде көзі тірі майдангерлер саны 1200, ал Алматы қаласы бойынша 400 адам ғана екен. Әуезов ауданындағы ең қарт майдангер Байтұма Тұрарұлы 99 жаста. 1939 жылы әскери борышын өтеуге шақырылып, ары қарай соғысқа аттанған бозбала Украина жерінде жаумен бетпе-бет келген. Әуе шабуылына қарсы күресетін бөлімде болған Байтұма Тұрарұлы әскери қызметі жайлы былай еске алды. Прожекторменен дыбыстайтын аппарат бар. Сол екеуі бірімен бірі байланысты. Дыбысты сағана адамдар ана прожекторге жарықты бердіп сол бұйырады. Бұл системаның бір қасиеті сол. Прожектордың жарығынан өте летчиктер. Жаудың самолеттерін сөз басқаратындар қатты қорқады. Ақсақал әңгімесін шын жүректен шыққан батасымен түйіндеді. Жеріміз, еліміз аман болсын. Бүкіл халыққа жағымды бір жақсы таныштық заман болсын. Аллаху акбар!